Я работаю на Onun kündük öğrenciler bit bihigi büyüğünü biri bitin kötüp pekke körüğün sanalır bütün üllestingen ınırabıt. Bastatan turan ügüs sonlardan sağlığı bit. Halayır ülaga ılsın bağırır çakı tuğulanır minister onyu bayıl sanılığı ıtılır bolla kıttın balaktır ganan sehili tuğuları ikir bitin kepset yak bit. Bihigi studiya bitigar ıçat ministre Stepan Tolevich Sargıdayev gülcettir bahas. Stepan Tolevich studiyaga geri gürmürüz. Tegada. Valla yorukka. Bağlıstı kere nas. Çabasın tıran, bu epitahı, bəs en sürbəhiz günü gərdiyer edin. Bu bıta, tırgılı sayap kalır xomu edin. Bu ilgi önü toxırtılaq bu olay. Atın, etek arı kartı olur iki bitə. Osta sayapkını bir əhən otu yerlər buluğa. Manna bollana kim bağalaq, kim beytin, kığın, öyün sanatın, kolonan kürüyen hep tajında manna barı kıtlıktım tüsep. Bihe bu nyuga bu yıl urukku birimelege kamanna önyu öte bollana, bidegin bollana qaz bildik yaka beytir oluq tuspa beytin tugun kığın taharagga individualna hos önyu oğun tugut. Bu beytin sanatın tüsep? Da, beytin kodur yok tak, o senen kine Mankabutun bunlara üç grup var adı bud. Kolabora 16 hastalıktan hübbeke hastalı edilirken. Bastı grupa, manda eder çöpte kıttıktıra. İkiz grupa bunlarına hübbe üstelikten 35 hastalı edilir kıttıktıra. Onunla üç grupa bunlarca bu yıl eti bir hamil okan oluyor ki 35 hastalıktan. Çöldüm 5 hastalı edilirmeye ülülü yıkamsı edilir. Kanlı gara terlikte halayaçlara ve bağlıktara, nehre bağlıktara, buz bağlıktara, kolbiyaçlar onda. Kimler kıtta kıtta. Olata eder çet diye bol bakka öse. Ha tam olsunlar bilgi bilgin kadre bu bebet bilgin küçük haydi var tora bir spor kovucu lider kana aşen sevgi bilgin sıfırı bu ekonomik o sen sıfırizasyon kine küçük bilgin ne kadar ton направление diyet de olayı mılana bilgi manne bilem sebte kadre mi bulan iyi ten taharaga bu onu onu mi ananlar. Tehe sebki kide bilgin turuna. Bilinge turgunan bulan atan 500'ten taqa kiydi. Bilinge otan zayapki bir ahinda ja bilinge kiydi yaqtira. Toyo qaulata bilinge bu kapsi yaqpe jonna bebeden kutte bilis yaqta bilinge WhatsApp, sosialne siyet nöge. Onna bu ofisialne similar nöge miye buduk reklamları gitan arabit. Onna atan bugün tüyönnen tuhanan ütçatları. Osan 16 hastalıktan tüyden 5 hastalıktan var denir barı gittin. O nyuga kütten diyenin gırıqın marabın. O nyu nagarada temiye tuğusta. O kurduğu kolabora bir hige tuğunan tuğra notebook, tuğra planşet, tuğra iPhone, telefon da tuğtu bir bəhbit. Bir hige bunlarına kiniler beylerin össü öydürün hananların, yürektirin össü tupsaranlarları gar kolabora bir hige uluhan yürekte gittik bit. Kayılahtır, kayılahtır bir hın kihi buluğa. Uça bir dilen. Bastı grupa hübbe kayılah par buluğa. İkiz grupa eme hübbe, onunla hüz grupa on kayılah par buluğa. Onu manna bastı grupa keneye bulana üç silivoy olu beter, üç ve üddük öyle kabı hoğru, üddük öyle kakirege Respublika polnosti tölübün oruğa kayılahtırlar. Onu tahanan bulana bu Yüzyna Koreya'ya Solbridge'ten Luhan Business School'a var.
Олонно баран үрнелер кыхпирек бит. Мана таһаннан бу үһүз группа кыйылага уланы Массачусетский технологический институтка баран эме бу республика сотуга баран үрнелер. Кыха кирехтер мана таһаннан буланы Московский государственный университет Ломоносов атынан барын бара билегат. Олонно барандар эме бу эме бәйдерин компетенциянын осын стажировканан баран үрнелер кыйылектер. Оголор кыйыла оголор буланы бастын Россия бастын образовательный Улахан лагдыр балла бар билегат артты көрдүк сериус көрдүк олонно барандар эме бедерин тахандарын үддетин яктыра. Балаты холорас колог ота келен баран кини күнүскү бир хөйөрүнө курдук барын сапла кыйлак болуп түгөнү. Кыйлак болуп түгөнү тети үс огон атты битти ул огон булар республика бейте силиго ишүү бир акка келдирен. Аулас колог олору тайылды. Аха, ота холора бала генетер улары ти чоны ти бидилен курдуктан тахана сөтөгөн барды. Кайдык бугалак түгөмөк тила халы. Осы онню урукку биремеге булларына келен 4 күн 5 күн болганда мына командага кону атандар күрөк тәһәлләре тә зональный күрөк тәһәлләр балдар тә Хулубура районындагы күрөк тәһәлләр кыйлакта келенләр кишер булганнар тә быелгы булларына беге 4 этап карады басты этап да тобу белән хагаланмыта регистрация заявка бирәһенә 2 сет моны 3 этапларына дистанционный булыктыра тестированиенә барыктыра бу тестированиела булганна психологическая направленность, холовра бу бейлерин личностной особенностерин арияларгар, онна тухналлыгы тесттер болохтара. Де онна ол тесттеры оңорон бары этабы бартын аас бүтчондар, балаган айын хүббе, хүббе чыгылатыттар, хүббе кечылатыдар дия календар, ошна бейбелен кытта көрөхтэ яхтара, онна сүй хүббе бастын кейт калылдан калияга, онна де онтон де бьюхон кыйлаага дети уйдут на гражданных. Что на хасте? На гражданы была на бывает это республика в Кюндюгер. Баланы хубе это чего ты говорил на гражданы. Что хунду барере бить? Хунду барере. Где бы ты хуна сихили кусу ки хамне бисин суби? Холора бу блигин бистем баран кутехпин себе бить я дикки. Ага. Бу была на там блигин эти рекламата восе тухтра барте эти эпитем куду батсавна социальные сети на барте на тархана турар. Он там где было чопчо ханана где кутавун дивики была на кадр gov.ru ден кадровый портал бар. Официальный портал. Ага, бо ШИМ, высшая школа инновационного менеджмента мигинен бар. Онда де келенер регистрацияланандар, де бейлерин де күйстерин уктарын тебер бектен. Онда холуры үрдү керекте бирого хоккейен ақсылды? Онда кейін тоқта ен ақсылды, бахалысты кейдден. Росты үхіз группаға болағына ары икара кейт уқтақ, ограничениялақ, олып өте кені үш сыл салайар үліға Сәбде Сыпан Төлевич, бүгін келеңін бұғырды сірді пікір мақтал, әсіда қадер күттіқ бұмағарын келдім. Әнді күттіқ қандады. Сәбді көбері рөйпінде. Те мақтал, оны тұн үліғарсы дейдері болады. Мақтал күтті. Сыпан Төлевич атарымыз, салғы бігі бері бітігер, әйнатын баран еғең, бүгін оттын бұ кемнерге олы сәлбәқ Үрің тұнақ ұғықтар, ұғылла тұралар оқырдық, өбігі көген сер-сер айы, үрің айыларғы сүгірер сер тұмыйтылар. Кейініз ұқтыры түгенлері кәпсек біт оқырдық, білген көріңіңірі қолы бұр, нам ұлы ұғын әккес құмыстақ нәлеген бағылыға Лев Новгородов ұғыққа келбет қас бидде кейхі өтехіләк әт ұчаронақ кімі ұғынан Утро користе, маннатон Джон Серге ми социјални сети минен олустаркаттилар, вонна олухтоктор олусвирбит сангалари хиллар. Урод маннек сога ти едиен, каде ти сангатин хитнери хкара? Эти намылуғын әккіз қомыстақ негелеген бағалығы Лев Новгородов үгілдеттері тұн үрің тұнақ ұғыққа еті өте әлі әкәте күміз ұнан бұтыр ұнан көрсі бүтін Джон Серге астыны көрді. Онтан сон тарған Америкаттан келбет кейіттері Сьюзи Крейт ұлапыт күйін кейтеріні күтті сақалы ұлан үйтінлерді. Әне көрді кесет
Этнограф художник Михаил Носов сахалар 18 уяга ухех ден картинатын тилинердилер. Эркени хочотун истеннере булыргылы таңгы уанаксы сүйетлеге таңгы тиктерин аспке бияхы келбит келжет. Антолий Петрович мекеп центрда уанаксы сүйетлеге таңгы тикте хаджалар ден. Бу бирэ каптарынан краю эртетче Прокопина говитсын болар. Кини диетологка кирерге этнографтар Светлана Петрова, Александра Прокопьева, научный субъекттер Розали Бравина, Николай Крянов, Антонда Атуттар. Кемелестилер бу картаскага көрөп бу курдук. Уанаксыз үйетлеги таңастыры өсө булыр гүйетнеги булдыга дейт. Таңастыры кетен бу сафрон сыранов требити үсүз сылыгаран Аллах эркени үгөгөр анан менен бу носа картанатын келиндер дилер. Сөө Пантонжа ханалыстан таттагы тиекка. Татта улуугар ытык көл, татлуугын кенер ытык көл үгөгөр аны үрүмө күрөгө боллам. Бу остол маны аха билеген сайдыктык астанар, улус үлөлө кас болар. Тыбир бен бу үрүмө кайдыкта курдук амтанын, амтаннагын биге мен билебин. Онна кайдыкта хулеттен турарын ме көрбүтүм. Татта чыттыра булыргы неманы үстер бекке элжа халжаллар. Ону аханан гылый көрүмнери эбен хеллер олыхен үрүмө аха элбак боллати. Көрөбү курдук улус кинин ыгар Альбина Наговицына 32 үрүмө көрүмүн астабы деп эсеп, икрала, арас фруктыларда, бренила, конна сакалатта, эсенне мандаринак тем бар эте, икрала тем бар эте, жэнник арас элбек үрүмө ахын амсаттылар. Кини өкүрөк кыйлаганын болла Мария Захарова үрүмөттен 4 оңорбут, онтон Мария Бандырова былыргыттан астанар үгөс болбут үрүмөнү астабы деп. Отоола Бондырова. Мария Бондырова бу үгөз болбут үрүмө хайдан улдарын тугудаган улар пакет мектепке эме астан жону бертти. Эти курдук касына хелек улус айы ыхтар ыхлалар. Оттун бүгүн биһиге сихили кепсетер теме бит эппепи курдук. Бу ытык кере сердер бит соконунан көмүскенелер кайдагы уаны ытык серден статус тугу берери. Онтон биһиге бэбит жыйыбыт онуха кайдагы тоок солтулагы олтугунан эхиге саналар бүтүн эле истекетин сөп биһиге соконуну тэхэ тутуха бит онуха ватсаптагы 1910 1919 сүрбекке 1612 интернет жөрдөнүккө тутагыз 1917 деген нөмерге эргенген саналар бүтүн эле истекетин сөп. Оттон келер түйүмөккан бу биһиге бу ыхтыры кырдытын астуу же республика дүйнөн болор ыхтар сылайы тамныры дэнхер онтон же бу бир эме күтөхилер күтүлөк улаккан республикадагы ыхпыт олоңкы ыгы болор. Ол олоңкы ыгы бу бесин сүрбө сүрбө бирис күннеригер эңсели кочотугар намылуугар ыгылар онду күстөк белемини бар отурат. Оттон намылуун ыгыгар ырыгыт Кескилбаишев жонун сергетин көрөчүлөрүн тиме тардыяган онун биһиги келер түшмөктетигер бу хасбиаске таксыр бэхиним бирге болуң. Бүгүнкү сүрүн теме бит ытык кере сердери көмүскеген сокуунан тэхэ көмүскелектери уанна бу ытык серден статус тугу берери уанна биһиги бэбит быхарыныбыт тэхэ улахан солтулагай ол тугунан кепсетекбит эхиги биага сыналардак булакатына суруюң үлестиң ыйтылак булакатына эме ыйытын биһиги келер түйүмактан ол бири теметигер кирехпит уанна эхиги ылжыттыргытыгер эхиги ыйтылыргытын ылжыттыргытыгер бирехпит. Эппепи курдук олоңкы ыгы быйыл намылуугар эңсели хочотугар ленинскени хилекки булууга бесин сүрбехис күнүттен 2 күн устата эңсели хочото ыалжыттары көрсүктүрөм ол курдук манна элбек ыжытытын жугускеттен да чугаханын себестен элбек ыжыт экетеилер оттон бу ыгы күнүн көрсө ол күнүнине Кескил Байышов ден намтын түрүттеак эдер кескиллех ырыгыт жону түмер түмер тергидылы дойдуга беренилек болууга дойдуга таптылы этчекке иңерес ылжар ырыгыт дээтин аярки хатимелектеган Кескил бүгүн бихехэ мыхэ колбонууга ылжыттыга онон мен бири делекбер көтүү эбирстага тылы беребит жукуске короты үрдүттен көрөхө жабыт жа билигин көрөөңөрө тылы беребит көтүү эяка тылы беребит
Үтеки хенен көрәчләр бит 100 олонка хыгар дире 3 эрехон калла. Намулгар билим белемнени үгене онтон бу 100 олонка хыгар эме бир сүре көтә хәҗәр саха бир бастың үтчәтен Кескил Байышовы биһи бүген сыньялан паркатын һәме үрдүкле хәтигәр эме кәсәтигәр дә үткәскил үтеки хенен Үтеки хенен хакым җана бу кабары бу каргытын сайын келбитнән үрнтүнәк хәтер бу буттарнан Онатон синялан кемнере айлгатан күз улар кем келбитнен бу кабар гетен әрделейбин. Дә ән бүген намтан келдим дейтен қайдаға янына бүген білеген білімнен ебе отты әкелей бары сүйрі көтей болуыра хәді? Аха, төмім олық сібілген ақай намтан көтейтен ақай келдим. Дөйді бар төме білімнен ебе олық күске бара тұрар. Джон үлелер, қамсыр, долгуяр, үлджет бұғатын кәтәхілілер, қаз бигді жеғы, де бұ аймақ бұд бұр аппыд, анды көстегім табарығым кәледен ұлы долгуи бұғылыр. Оны ұттан амнар бұқы барғытын үлдеған ден кәтәхәбет. Оны ұттан бір бәм... Ол кәк кәтігерім күбылдамын, мен әме ұттан долгуявын дейіққа. Мен долгуи мәсі олған бұл, ол бірі күбылды бұтын бұғығар әптә. Оны ұттан кәсерті кейі ұлы үлелебін Бәлемленәбін, күйтәбін. Олонқа омуға ген атта бүкінен концертін атын? Интригіне атта? Тоға өнте аты талдың? Аны болдығаны те аты, ат болдығаны бұл олонқа хүйелгар білі стадионы ламбарамын атта бұтын бұл батақ. Хәп? Мен болдығаны, бұлаңғы кирелігіне мен олонқа омуға ген ұрғай бұтым. Онына альбомын әмен олонқа омуға ген атта бұтым. Оны ол кәнеттен бірді де, бірі күдік бұл туғылан кәнсетті қабары біттен сана әкел бітен ұнайламын. Ол қаны төкілі бар баққа олонқа мұға дейін аттабды. Оның дойдығыр намға олонқа ғыға болырын әме мүші тұппаққым болар? Білер әтім ғынан бара мен бұл стадионден ұры болқан болар. Оны мен... Үстіңчә. Ән наға бұрыстой бұл батақын кескелен, сақан тұлын тұғығар, сақан омығын тұғығар жәрдер кейген, ұрыларғар да ол үйілдер, істәбет. Ән бұ концерткар тұғы ұраты көстей бар болуғы? Мен сана бар әп, ұраты көстейден білген тұғы тек қағып. Білі, із дұғалақ, көндері бұддық, ұрыға анамыт кенсер білген наға ғ Білім барты розыгырш болды де. Хәп, розыгырш болды, сүйіләң, үс масыына, кем масыына, квартира, маңялағы. Джон, білі, масыынаға тек себәтіғаны қадар қомайар күрдік. Үрігі, үрігі тұлды тағыстан аға ұрған болар де. Мені масыналақ болар дұты? Мені самай сүйіліне ұратыда ден ол масыыната дағыны, тұғада айфона да шубата да хоқ. Мен көндері үзді ғабыттан бұл Оны болықтақ дейініңін, оны тұрырса дәкем кәлі дейініңін. Білін, үй ғай барты розыгырыш, барты масыына. Оныңтан күрдің дейін бұл ме, елі ағырыға көнер кәм кәлі. Түнна ағыры, оныңтан, білі, ұрқылу қоғыз, ұрқылу дейін бұл ұттан, үз дұғаттан еқі. Көркескіләнді маңялақ, білістіқ дейтінде, оны білім ұланы қадар ұлықпыт сұрық күстіпті шоуға көбілуйды. Бұл ұғыға ме олы егер керер деққа ме өпті, әне оны сөбілі әңді өпсайынан. Ұғық біліңі ұтылдар тәтімен күйген әнді өқті әңді. Оты бір әттөтінен көрдіққа ұғыққа кәлейті барыйта, түйті тақсықта білі. Джон білім әнді интересі өскүргер әттен әме үші көрдік әп. Түхіне жәлбәқ кейі білі интерес тардар, түхіне кейі Ол ғынан баран туғыра бәді өбігеттен қалбы, туғыра маңдық түннақ, туғыра жыңнақ істің түмбер бар болықтақ. Ол күді оқай бұд, болын қобуд, сақылы бәйбіт түрі таспыд, бұйықпақ бұд, кіміс бұд өте әләғі бет ұғыққа қаятар да бар болықтақтар. Бар болын сөптін шашлықты бар болын, ол ұңығыр Үті әләғіт қаятыр да бар болықта. Қанды ғықта ашығыны ғырық жон білін әлек ғығығығыр жаларын ұрдыралылар, ғырықтыр тұймады ғығығығыр, ғырықтыр ұлыстырын кенігерін. Қанды ғыққа жон? Мен бұл ана қаддары білі үләбет чәрчетінен сен бір тұймады ғығығығыр үттен біптен бідді бар болтасыз, бідді дәуікі қалауыд. Оны тұн бәйім қаддары білі
Эрдук Джон Эдбер Джон барар келер сүйлән кемигер хаджабын хадер ордордорубун. Онтон бис ин төбөлүн кудурбун хач кем дибилген. Отмастылан кегорен Джон хадер маны кысылган тарджа кири тахстел бен кели барыл би. Мен бу кеми үхөгүн үхөгүн үхөк кеми сөбүлүбүн. Хеп. Ол гынан баран үмүйин гар хадера тедибеппин. Үмүйин ме кадар ордук мутук чаханга тылды да биле. Ари сөлүйүн ана кадара ордук кадара лок кие айылга биле түгөр үктенер күдүкпүн. Ха эйген кескүт кел дебит кеми гар кийлер күдүкпүн. Анантан хадера үмүйин дорого гынан бес ие улланатын Яхтар бар болганнар, онтон сөтүлүр де кемкелер, биттен бир кемчүү келе турар. Угаматы биле сөтүлөбөп булакына кадар көрдүк ди. Кадар кий көйөр көрдүк патта. Ой, ок жан сөтүлүр жеме, сөтүлөбөп кел жеме бес ийгер дим. Ону сайын келем эн биги курдук, ага көрүшүлгө курдук олордук бүтчү. Мана жүрдү. Манна туран, аны туран этергенди хеччелик күн ката боровун аянын гыранга манда бу. Интервью бере келдим. Чып чалга. Мен бир ого саната ого майгыта бәлеттен нәтәй бәдә битти. Мен бу хаңа бу көлһәдергә ло хаҗарик ди. Монатын. Аны каһәр тә һәҗем ди дип хатар омна ди бу. Дигән кеш чалда дип күп. Сәп кескил аяр улагар төннүккә. Нәҗе тул күгәр ин итәгәр бухта ханен. Тулгын чочу яргар бу қоңгына яргар оло бартын көре онду. Тул төк үстә аяна. Тыл диен күйе лох күйе бе мұңыра оқылады. Төхінен біле чілі аптылақын төхінен тылын өхін сүтлі өтчаннан үйкет өрттәғ, үшігейді өрттәғ, болын сөп, үшігейді тарданлығын сөп, әбетер наға лұханлық саңырангын әме туқам еді қарды қалыптыр енлығын сөп, біле наға лұханлық саңырдақы жұбардақы аңар біттілерді, оны әң кейі бәйті білбәкке де қалар, ұрғыр. Вот он это арибли ки кинжила ханс чагнаи ол тыл тетимен тыл оңёны ки билер болан барар оны тете хекалларынан биле уханлык саңар бакка ингер бакка биле салгына хам саппакка бола хатыгын сепке бир кемге лан тыл атер кемге тыл атен деп күрдүк антан энди концерттерге көрдүк ка улук бен туур туспа туруп кире күрдүк күнди ите яха аха ити эйха эник Кирихтэх төбөтөр энник бен кирен калганды. Уну сынын тук күйүлган эти сына дагыстык кана. Ырыгын ылырды. Мен булганы рөбүн аяр бар караман найгыттан бу бир туктакпын. Ну чылы така принципиально сетип күдүк. Биле тухалах болуктак тем тук күдүктүн. Тухалах кимиге? Аха. Бу Жонго үтчакка туура туханы агалар эре боллаганы мен хаддары онтон аснамын. Онна эрдем аны каракпар көрөбүн бүрүга, бүрүга кимере санаатын кынаттыды, кимере хакатчатын туура туккан бир устук түгөнгө келип бетер кенеха тын береди, кайды. Ол онны көрө булганы мен хаддары Запистанмын, оңромун, таарабын онна ол түмүгөр түмүгө күчүк барбыдын күрдү боллаганы мен жасынамын. Оны төбө карар изду хабыттан үлдүбү. Дәрәк эскел бидне билен республика расмы нуктартан көрәләр алар декоративчыларның ыйты киренәр рәһү WhatsApp-ынан ыйты кир бит истек кара билен. Төктән ыйты диберләр. Аха, Катя мәндә тән ыйталар. Кескел Байышов үшүге рәһәт, дойдуга берни лах рәһәт, ханны болары кенсерен көр бит ки диен хурыллар. Мхм. Концерн канна кастын касчастан болар индалар бит. Бу олон кобуга диен кенсерим Энсиели кочатугар. Нам селенетигер. Кин Улухан стадионга киеге 9 часттан чөй батык тук бар. 19 чыгылага. Бу 2 күндән болар. Ондан үйүн репетициялар ин барта бит биттерин кенттен Улухан генераль репетиция бит бүтүн кенттен суй хай камсаны имсени бит бүтүн кенттен де чөй батык суунан тарана барангыт бары мен кенсет бар келагыт. Ондан чөй батык лан бехебит. Эскелен ырын тылын кохонун тылын кими кара тухалак болуу деген сурьёбун ондук ылыбын дединде кыжык ондук бийме сюжеттер текст турьер бар эми мен эми ондук канала хорьём кадар аяр жын майгынара битти аны эн тухалырын билан доен истечигер кадак тухалырын бен мандык нучылты ка чувствуй дугунду ону ол булу ана туктан наа тутулуп та биле
Ayar kemne ronu jusu dokunada. Horogor bile siha tokudavdin kudu bobbat. Onton bile elbaktik oryoların takkal bile analistan ki gore bulat okudan ırdan tünder künstere tokuduğun Allah. Ayanan hem tokuduğun burunu toko hevlatel. Buru bile qaraqpar körebin ken serke hejan jan qaydaq ilınların. Onda ol ol analisti bar bileme vaqt barar onnatan anskriya bar onu onda hepti behinlerin min ayahati. Duğa tilli bedaq bari bilingi çakkali. Hep ol onta hulta qadar min üksün doydu tuhnan. Bilin bi kemmit bilin qara onuk boq bitti. Olin bulana na bu bile toqqa oqstarabut soğurunu tuble aras keli dolgunlarga. Eskil ahaja bu repetitsiyadan biz bulan kelen biyagamanna interviu berbitni maqtanda bu biremet bütte ıgım janon keskil bayışıp olonqo omuga diyen tuz konsergar besin 19 günür ke 19 jastan namselentir eni güter. Эй, холлятыз корреспондент Екатерина Аверстова, оператор Арсен Степанов, кэрсэ хадири. Дэ кэрдэ холлы сүшэгэй, тэнтэр гэдлы джокулскай бут, юрдэттэн көстүйтэ, саман сайын кэлбэтэ олыс чэгэй. Бігі беребіт сүрін теметігер кэлэр түймэхэ кирэх бэт ол күрдөк бу өтэкс кэрэс сүрдэрэ харыстағын туғынан бэгасын Аллах пулақатын санағатын сүр ярын. Бүгэс рекламатық туғыт, онтан кэрсэ. Биги сүрүн темебет ытык кересердери сокунунан күмүскәһин карыстагын бу ытык серден статус тугу берери онны биги бебис сыһымыт дәл хан солталагы. Ол туһунан кепсети битен сагылы бит бастан туран кепсети төрүтүнә каһздан делетин угары бат куллаты тула кепсети болар. Бу санатын хардакка жок ускы корат энтузиастра ытык кая куллаты ден экологический маршруту терендиләр. Маныха ханылы сулуга бу туһунан билбәккә халбута өйдәспәк бүгене таһарда. Куллаты сахомукка ытыксир, олох доктор Харыстан белер даганы седактик сылжар тепсибет сирдерем икки статуста. Тыгынчаттан тахсы гектары археологический памятник оттон улахан өттө айылга ураты Харыстаннар сыра. Онын ипаккарат мосту онны кирен тахсар сир туппыттырын сөбүлөбөттөрүн билдирип биттирет. Кулаты курды кытык сирдер бит элбектер, гөстерегер туристтер серген сылжаллар, этенлик сирдер биден кайдак көмүскү бүтү, кырыскы бүтү сайынырар Нада до. Бутуганан сиһли кепсет ягын, эге саналар гытын үлләстин, агыс 914 219 сүрбекке 612 ден WhatsApp-ка сүрүйүн, абитер 412 тутагыс 907 ден студияга эриен келеңден гарабыт. Биһиге алҗыттыр бутын студия көрсөйгөн, баһалыста киреген. Сахасерна культурнын нехлестен объекттерин карастыр департамент салайчты Николай Фанасович Макаров, ага тюкенен кирекка. Онна тюкенен Сахар Республикатын бұл қайысты отын, онына айылға ұраты қырысынар сердерін департаменін салай әтшетін сол бе әтші Алексей Ремевич Джемезов. Бүгін бұл жеттілі әтші өреге әнер. Бұл бастан тұрған ке тоғы айыққан, күллаты мәпке өріттен бағар сыққа де, өріттер тоқ сығалақ тәре, өріттері тоқ қаны. Дәмі сағалып, күллаты ден сер Истуретен ларбы эвек боллаққа бұл маңнат түн балыргыттан, түн балыргыттан дер эвек боллаққа неалет сағаттан, 4-5 тэгэнча салынара түттен жон оларын кәлбетсері. Культурны сұлуя қастағаны түріттек, ол 19 сұяға сақалар олар ұқтыры әділді онына халғадан бара тұра. Оның бастағы вере тәйчінді болар ксенопонтын Гаврил Васильевич, милден тұрар сөйбен сыларға. Ол көнеттен вере бүті Юрий Алексеевич Мачанда, ол көнеттен Екетедеевич архивет веретендер. Тегенше 974 сыллаққа еті археологический памятник бүгірінен қырысталғаныңдар. 74 сыллаққа. Ini beli itu kerja kerja kasihan pamit yang terhadap pastakan dan kerja itu kerja warga elut bolar, onton na elak kerja dari dia bolar. Bungu turunan bu kolega Alexei Bigergetiaga ikut status dah. Pastakan tuan ada kerja sedian, Alexei ada kerja ikut dengan bola arkeologiske pamit dia. Arkeologiske pamit ni onna ada kerja sir tukur telah dia bolakka kerja sedian ayolga pamit ni bolar. Археологический ден кей памятнигі болар. Куллаты болағана ол кендерге сөпті бәр, онын болай кей ұраты статуслақ. Сөп, өчеті бар бастыттан тұран сыйғалары тұққаны ден, онтын олық тұрта қалға келді қайда? Сыйғатын объектин субъективна дей қайып. Қарастанан археологический памятник денге әтінден тұғынча сөз гектар
сүз квадрат метр кирер. Ол ите көрдөккө котой памятнигин кенинен көрдөккө көстөртөм тур ите кирер. Иде болус кересер. Колоры билген итинне ыдыр булакка тутууну ыдыр булактарны билген тутулдан турар мооста карстанар территория кирбет. Мен итинне боллаганда бука хэрэр бинен маршрут руккаттан бар. Ите быйыл өскөбөт маршрут болбадык. Мен билетибин итине. Быйыл сытыттык турда диен итинне улуктуактар көтөрө тутулда кирбеттим. Олата келеттеха сахасиринен бу кайра сирге келен тугуртарынера кихи улуктуак салаттага улуктуачуна тиген сахасиринен тихтак бу буян сирге келдим гамзит келдим кухаганы оргат бетим де олон ной дөхөмү олата холобура таксыз бу кихили бүхүттен тергелы эддеттен эти бу кихили сыгынтан хаалыктан олска таратты этелдер болот только биле эти нюанстар өскөн хаалыктар. Әддетті қолыры зуыннан ұлықта жағылықтаға әббет болылар әңіран еген. Мен әуір әкенде ұлықан әтті көп орысты үшкен ұлықан. Айте қолыры бастықы статуға ұраты қарыстанар, ұраты қарыстанар сірге мен керек. Ұраты қарыстанар айылға әреден, бігі болды ғана федеральны ғана республиканскай ұқонларға ұрамыт үнік қарыстанар әддері бігер кетелдер республикада ғана, ғана тұн күллатыға есілі конкретно на туре вид был охот на эти муниципальные местные солталах урата Харстана хер. Ты не читал всю историю, он без лаха ханалас администрация там бары там бигергенен тура. Сирине не ики ты не ча это хус га. Эти ли вид участок барта кирен хатар трасса ики тюнен кавар. Отон основ сүрүн сыгыла диен буллагана айылканы карыстаган эти керекөстүүлөх эне саас үчүү баай болор бастыкы эпиккедери күөкоттахар эмне отуна эдде каралдыт таксан сире эдде куурар аха булен жондор сүрдөгөн сөбүлөн доктур болуктактар отон бии ул билер битинен өбүгелер битинтен хаган төрүттенен эмне локсуен онтон бар бүттәрә тәни биттәрә дигән атылдыра бит. Ике ки статус төһкемүс күрү бу сери. Тустыгынан көмүс күрләр дигә. Я холы бер әйнә. Колар булганы федеральны хакында баңлар колара айылга Карастана хәрәт җир 300 закон. Памятниктар 700 закондар. Ике тәнче келтән үләләр хакон бар. Оны тугу ди. Археологик памятник булганы итеннә культурны слоя алҗатар көңелләмәт. Олата болгана кырыхал жатар деген ичинде тугамет костур тугамет тутар деген ток эте көңүлөнмө. Но бу хакуан манна бир тугу этер нюанста спасательные работы деген бар. Карыстыр үлөнү ыттакка олата болгана ток бар бүтүн раскопканы ыттакка ол тутулдун септе. Чоңу бу сирге тугамет тутулдун септе. Кулатыга болгон билин көмүшкүрүлө бар алек. Археологический памятник статус так. Оно было на колоре и никаким гипотетическим лака этим не телен или баринцеп, если бардам раскопка не так кадет. Оно было на Ольгин Антон Анекомискюрга Анекдосибир статус пат. Достопримечательное место. Сахар Тенет, ты хотел только дан кордоха Белье Сердим. А ты хэп. Олде Боба. Кандаганы достопримечательный место статуем бердека бусирге кимда кандаганы кадактаны биричине дакалан тугумит тутара суол барара улук болдулар. Онун болгона бу көрдөккө достопримечательный место кулдаты статуга суук. Эти тутчугаста кайлара мен статус турбуктар. Эмнекетен колора бу карыстыгы тип болгока бу статуга эңерер вопрос көтөрүп. Ачык ол статуганы калды. Тон улуктар жалтта эң үлөлөһө болгон эти статуга би эриңе рекмен сөп келет. Тогу эң тогу ылым деген эң эрек кыгам суугу деген бекке итенне историка культурна экспертиза бар анда. Бул улухан документ. Туспо жондор келен учоны деп үлөлөктөр анда. Вот эти холобра киреннер тергезле эппекке серепекке туту тутан кебиспектер деген ди эти холобра мосты болдун кирен таксерсип болдун эти көңүлөнөр да холобра тахасына сирге тутулган. Орта Карастана хелге эти эмнек балага эмне көңүлөнмө? Эмне окон бүгүтүнөн билген кени боллагана категорияда эркея сирген болот. Статуга местный муниципальный дивиденде. Олегин боллагана не уполномоченный орган муниципальная администрация была, муниципальное образование, ханалас полувра туга,
кинлерге баалах кеги тогара буланнах кеги каяннаганы буланын билеһиннер ихтагаты. Онна келен аны сүбелеһи ихта, көңүлү ихта. Ол эрекеннеттен тугара хагалы ихта. Ул бура балыгыны бүгүтүнан промышленный үлөлөр олох бабуллалар. Онтон туризм эттинен эгин если бу сылын кени тәрелибит Урат Харстана тәрелибит сылын онна кени бәрәдеген кеспет аджаппат сирин одын аджаппат буллагана көңүлләрен сөп. Ол аны учуттан балаганятыгар ол ураннар дигенен хамсаны ихтаат. Онта холубра хаңлыстар турсаллар дибле кимиде келдер беттен. Ити төсөп тә ойтулар. Ким кимде кирере көңүлләнер көңүлләмәттен бар дине. Басын туран хукуан ылыбыт жоңга чугыһы сатамын. Bu hakkınlar otu hüsnü hakkın, hatta hüsnü hakkın John Sarıttın gördüğün yan ılınlar hakkınlar. Onunla vallahana konstitusiyaya türlü türlü statya diyen var. Onlar kas Rusya gражданина, kulturna, sınırsızca çoğaz buluk tahtı. Bunu oltu hukar ödülük tahtı. Kahanlık tahtı. Onun bu iki hakkın kaydak taka çıktı. Ahmet kimi dağına. Hıcjarat. Kolları ki Rusya'yı marşrut. Satı hıcjarat. Satı hıcjarat. Satı hıcjarat. Masığına hırıytın babu oku söp, manna alcatı taksınlarının dakasına dağına. Олар болғана памятник тұрарсы, ол аттынан ұлыған трасса барар. Ол трасса болғана ұлыған масыналы астықтарына бұл памятникке құттыр соғал ситуасиялы өскенсе. Отчығына ол соғылу ғығырыта бопрос тұрған өсіп, токудан көрдіңіз өсіп, әмен статусын ақты болған соғылы. Оттан білеген болға қолары құлдаты ерін көрдіңізге масығына олан әр бәрді. Грунтовый сол, оны масығына олай бәрбіт. Оны бігеге еті бұл пұрғалық тұрғы кітірі көрімет, ғайыны кітірі сағылы соғанынай. Өзіне тоқты тоқпылсы. Күрвелен дұ, үйлі қарабылып тұруран дұ, оны тоқты тоқпылсы. Отта саты кейін жарын еңі... Кемді бұқпыр? Бұқпыр бұқтар. Оны бұқпылары да сығын. Өші дұр қолыбыр қайда ғымғылықтағы әтей бұ әкі маршрут? Отта неті әпіпі күрдік екі түттен сөбілен бар бұлықта. Оны балығыныны тұтығылықта. Бұл мен әме хейтерен әтекпен барымын, бәріпті түттен бұлығына балығыныға әтелілерінен установленнай сол бар бұлықта. Автодорога. Ол установленный реховнан хантехтахтар. Он тупыт булдагана барта балагыня кирехтах. Если беги тугуре аганы буланныр булак бутна, балагыня бутыгар бастан олары и кирехтах. Бу манна, манна, бу участокка маннык тутуыда бут, эветер маннык туара сынянар хирону робут. Ол учеттан ехтах, онна балагыняга бастан абсурдайданан баран кирен, онна бигерген ехтах. Ол бігерген метен рекеніттен... Өчі барты көңілі метен кәнне бігі көңілі метен кәнне бары түлеріттен барыларыттан сөбілен ұлғықта. Тойында қайында сө, мен бұлар бенен сирі туғанар чағаны әмейт ұқтар бағаларды, жонлар бағалар. Әте өріп көттігі, ол жонлар әмей кендер интересістері әмей қайы ұқта, көмшілеріне ұқта. Бігігі салғығық пыт кәпсетей бітен, тон пепі құрдық ұты кәрі сәддер қырыстаған туғынан кәпсетебе саналарғыдың сұрыйым. Бұға сәлкаламы кәттің құрсы. Түркияның күнді көрәшілер біт біғігі кәпсеттіві сүрінчеметтер кірбіппі толқұрдық ұты кәрі бәлесірдері біғігі соқон өттінен түхі қарысты бұты етеніне бұ ұты кәсір статус тұғы берері. Ол тұғынан саналарғытын сұрыйын әрен кәлін түрдің екі тұтағыз тұғын сәтті. Басын тұран ұттың үтте Қарыстанар әрін бұйғытынан мен әдекпін бағарауын. Әті бағалақ, тұғынан әлі жүріктанар бағалақ жаннар балағаниятын өчеттан кендер бастан статуын көріктерінің ады. Құлығыры атын дәйелдерге дейін құлығырдан әттіқпіна. Конкретін құлатыға ұллағына білген ол бағалақ жаннар муниципальный образованияға тақсан әтілек бастан тұғы ол әтейлерін деп ұрыт еқті ақтар. Өскөтен ұлықтағы жоқ көңілі бұлтын. Аға, ұтын ол тұқ бәрәдек бұғытынан кендер бастан бағаханаларын әтәлдер. Муниципальный образование әті
ирикини көрөн истен олорум. Ол кенеттен буллагана же рытый болор, балыгынытын көрөлдөр, балыгынытыгар септивер, септиверспет, ол кендер буланыр тохтора, жараттара. Ол кенеттен я уже балыгыня олор рытый келлерен балыгыня туунан хаконга тохтаганы бабулдар көрүн, бабулдар көрүн хок буллагана дальше лектерин. Өскөтүн отту тарар буллактарына келлер отура барап тактар. Сокон бегит нам административные данные, уголовные данные, воздействие Бартолин. Грамотно было так. Или хотя бы такое. Говорят, я имею в виду, когда город был город был бетон даст. Меня тем это олог то акторга даганы, бильдян тоже акторга даганы. Эти не кулаты херен, блин, достопримечательное место, где статус так потом все. Экспертиза не так потом, он нулла ханули барых так, он бан документ он нулла так, он на кайдах потом. А на волна на блин белите белите, которые ухана дайте кая. Кулата каята дина аттанар, этинне эми бир бибилер бир этиксир, эди статус. Тохта статус. Эни каддакта ким да хаджарын массынын, нан хаджарын даганы мен көрдөкүн даже алжатарын даганы кие бабар кыга. Контролдор кыга. Контролдор кыга. Тохта статус. Эти сири билген сүбөлө хам барамы достопримечательности сирик кымык патын эмес. Тохта хүрдөк кеңсир. Эни балтыра километр курдук барар, этинне аллара бир достопримечательности сир бар. Каландаршевили этирэте тохургу тубес бетсире, каксык сиреден аттанар, ихинне эти белей сиренен билдерилдер. Бейб ола кайаны көрюк бүлінсе. Эми мұнна туспы хүрде олаған киен ұхын үлінаны. Оны шүбілен оруқ кайын. Сөбаттан кулады қолубыра кене бир ураты ытықтанар ден, итинне тұн олы сәттяқ сирден иметелдер. Онын тірдолы сәріқтәк бұл неме хөп бұлдер. Сөбілген аны же бейхі көрәтчіп Этик сирден тугуй бастан, ону бахарин жан атын атын нүктол күйдүр ден. Ону кыртык бахарин бейді қайдай жа этик сирден. Айылқа түттен көрір бұлыққа бейіне болуына ұраты қарыстанар хелден. Но опсай ата әте ол археологической, исторической хелдеріме бары кирен түмілден этик сир болан қағалы. Онтан бейі болуына айылқа түнен ара-ара бұд. Айылқа жекті көстілях хелдері. Қамсыр қарамай түрюр өскүр хелдері. Категорияларынан аттыры бит болақа хакуынға кейл бітінен заповедниктар. Государственной айылға заказниктары, национальный паркалар. Онна бігігі бәйбет ұраты категориялар бұд еті ресурсына резерват ден, хақалыйта әркей әсердер, памятники природы, айылға мәңелер әден. Айылғаны күтті себәсті онна природный айылға тан тур уратылак булак. Ача ток. Кайдак булган кисер бартан нек статус так бу бакла ди. Ток так булган статус. Статус тан аргы өтө теттим ди. Ток бар эти пит сын сыналанар токтор бут бар кийек тактар. Дикти керек көстүлө булок. Эветер хамсыр харамай төрүрүс. Төрүрүс болгон хеп. Эветер харыстанар эветер кере үнәйлер мастар бар болуптыр. Этинде хулбар археологический памятник бул бутун төрөтө токтоно. Былыр кат жон алып бутсере. Онна Касымет көлөнө учуна дер беретендер чакты, былыр каттан жон утуян локсу бутсере ден дакастандар этинен. Ылына тур археологический памятник бул. Себеп же билген аны биги бу Сокуннун археология памятнигине бетер айылга ураты карсыны середен статус таксирге туризм көңүлленер дөден кепсетиге керек бит онуха биги жон санатын ийтти бит анын баасы да келер саналарын истеген онтан кепсети бетер керек бит истебет Итик кере силдерге туризм сайдары нада дойн хынагар тохан алахан. Нада бе болла али. Ахайрен рекламалан, имиджа, туризм. Кере хеддерден, оттан эдбэк болла ахайрегар. Мэнны кере вахир дахпын эдбэк кихи бидбэл. Мэнны кере хеддер баарларын. Эдбэк кихи бидер нада? Эдбэк кихи бидер нада болла. Онта тогой тэгэ республика бэд хайдэ болла, эдбэк кихи бидер боллағаны. Туризм хайдынан өт экономика мэмми ары хайдэ болла. Мені дарман, тоқтыға ұтаман, ұтаман дейді, хіндер мен дақай тоқтыр, күстіақтыр. Олан мен, бір өтіне мен тоқ оғыз қайдары
эми хэбэ хоқурдук бат тади миретне ми хайди мен ады курдук кенники кенарс хоқурку ди нахал бак кисир таганан тепсилген эм болоди хана вакында жон келит сагыктахтык сери томуду тохан аджар чуй булла отон туристтан катчы кирер баһалах бул хэрэйдаха онда омуктар да келеллер бараллар көрөллер хака хенин билеллер булла нахал бак жон келен тепсира Ну, конечно, но мега токто канадова контролирует до Канады. Это билетный, еще и билетный. Хочет его было. Холовра. Вот это псильген было. Холовра. На альбаке калер. Там билетный кудук, он сыс бег, где его кудук было. Олин титул, который айлгайн хами керевлач. Еще говорит, это то туристы калер было. Экономика хайдар. Жон уже истегендер, сахайры барын билерлер, халыбыра, умықта келелер бұл. Жо, қай өртін талауды? Отын бейгі айылға бұты қарыстықтың ады. Еті тұлы бұта қайылға инсам үші. Бей байбыт бұлар. Бәбітіттен тұтылып тақ бұл ажы. Ол ең бәбітін кәндіттен ұрастық қанады, көріу қысия қанады. Мәңіз бір үндік. Мен ханар бар, нахай чүгей онна ұтчаттар бұтын бұр асқа онна керағы үйретек қанады дейін бұт. Ошағынан тәтенге болу олна. Туризм қаянды нады? Туризмінің жарықтанар жонар қолу бір сері тоғымы олу білектерін нады. Оны историяны жөйді білектерін нады. Ол барыты кенлерден тұтылықта. Сөп, үті ұрдық жан сәрге санатын хитті бет, бір әттінен ұттон Сана мехайды хар холуура сөпті гиллер, онна билан тұра ретінне сер тоумы били, историяны били, еме бұл күтчілақ. Онын билиген бастан тұрын көрәтші біт санатын үлестер, онын істенке бейхан ғар алеу. Істебет, үйтөй кейхәнден? Алло, драбаларым. Драба. Мен бұл еске лоқтаға бетіншектен, бетінші кейті аңырамы. Рақтын әрі біткен. Бұл аның айыл қабыт, тая қабыт, барытак, үйті сұрғуттар енлер, олақ алжатан бітәрділер. Биги ебит эхелер бит эбелер бит бултан алтан олур буттылары барта жанна барта тарагай улахан наа шуй кедраштар да тип ул барыс сок болулар. Итигин берере. Бит барыс сүйрай жаллар. Итине айдар заповедник ту карыста булду эбет пастанолене до барын чапту. Сеп Ленскеге мактал. Этим Ленскеге ылганы хырстагыны тохулы барын сүй. Атон Эти мне было на хуле бы это нан уле этол наде. Олен эрде химбир обсуждает, нар ханек багарар лага химбир ажди кехти бар, но олда бо бутун хен кенеттен бли рекультивация ген диан этол яхта. Он там махан алар да хана холубра ол промышленный объекттер ге киран хабу пуллаган онда ки хен дахта хане кен хаявата булу. Чон ник статуска кирергер мәнәһир килбәт булады. Мәнәһир килбәт беге хаян дагыны научный научно обоснованный үйрәтелде бит, чинче телде бит, сибдере килдере бит. Именно бу аҗәммәтәк кәһәмәтәк айылхага биле айылха бәтен өртүнләргәр, уны хайдәргәр, онтон кылсыл вескән төрән тарханларгәр хәтта хәдәр А то веселим ее. А реманник болон. Холубра эти промышленные синтерилтелеры барси дригер хеп. А тен санга стату бихай ях потен септу бо бихай ухаб тен карастирдина. Бо бар блигин эти статус тер баллади. Он ну курдук ханга стату хай ях потен. Санга стату хкил дригер хеп. Хагонга ики стадия дим бар. Он на субъект бехте коре неми учеттан бо если хеп тяхти тяна. Ола илган карастир. Ха турорсоннар холубра хеп тяхти тяхтерина. Он ну бахарнул нехтерин септу. Оны көңіл бір көңіл барын. Ете қолуыра пепетті, те құлатығы метрінің кәлі қаға. Қолуыра ете ұлыс тағымна, ұлыс тағымна ұраты қайыстығын ден. Ете ұлыс кені, республике кені, федеральный тағымыттан дүхі намақ түрілі. Дүхі қаджықтың әрі. Ете муниципальный органдар көрілергер, сілдергер керер. Оны кендері ме бәдірі учеттанлар бұхарын ұлын алдыр. Республиканское солталах было на правительство Бахарны Лунар, и сына, соответственно, Тюхенен солталах, сына Лахтаны, национальный гет, ей умер был. Это холубра, что федеральный, туту барар буллаган, туту хтырынсы, да? Оно туту барар хохтах, уратах растанахерке промышленной, дяи хох булохтах.
Ол улуста тамнак болдун, хандык барында. Сеп. Жаны чи туризмге келдик бетен Николай Афанасьевич. Бу жан ханасын хитти бит жетинде хе колубра мандык сиддерге туризм хайындары көңүлөнөт. Энне достопримечательности сирден аттар категориялар республика деген бенсер бар. Бе. Онтон бу билетерин бу сирдер үксүлөрө гражданский сирдене кадар хибастар сирдер. Кыргызлар бу сирдере кыл партизандар отулдук кабыл сирдер. Хамер бак достопримечательности сир тулага келген бар. 16. Эти арасында бар кумактак деген бар, бактак деген бар, баржай агатын оголор бут сир деген бар. Онун 16 сир бар. Билден турар бу маны бие жонга тиредиктаяк. Тоо бие бу сири категория берип өтөт. Тоо эле жон билдим аны карастатын деп. Мен маны те этен хандылар бу маны көрдүрөр кихи, тепсир кихи эти үрактак билер болуктак. Кини историяны билек. Кини историяны да билектек, хукуну да билектек, аны бу ир статусун да билектек, отчогон тиредиктаяк. Мен бул айтып билген отчору тоолак болот. Ондук пеоллага деп ойлойм билген дөсү туризм сайдытын теңе көтөрүп кана да бу гидтер эң улук тамнак билер кеңи билер көрөр жана булук тактыр деп. Сөз биһиги күрөчүлөр бит эми WhatsApp-ка хөрөн эрелер эриен келин сүрүйүн биһиги келер тимек тер эхит келер кетер хоридок бут кылга реклама токтубут антан көрсөк бут. Сирдере Христаган тоонан биһи келсети битен салгыбыт көрөчүлөр бит итылар гытын ытын ген өсөтө гөл ырабын манны кир биттерин биһиге бу төмөккө хоридук. Жетте туризм сайынны ритигар кидди бит, онны че этти бит жолубура. Терер ке билек тах ген ул историяны болун сери тому болун ди өсөт туга петнес тах болор. Туга петнес керек. Туризм ден бизнес. Просто дейте катчылык. Билеген туризмы культурный боларын тамнак боларын билген сетек билен дады. Хайдан эрек келмеде. Кейл сүйе дөсөл бәне ега. Келе ел барге дөсөл бәне ега. Олын билген... Адер эбдеттен... Эбдеттен билген бұл гейттер бүтін өреттен, сирдер бүтін қарыстан. Олыра өте қомылтауын білдерабен бейі билген... Фактически 16-та 17-тері сақа омук ұтық сирин кітір себесті ахайды дәк бұл 16-та тулағы деке бар, бейерді кулатығы бар, оны қырылан, бейділен сирдер бәлі, оны бүттілер. Кересиддер отан белисиддер отан бүттүдө. Колора котугу омуктар агаяк аксаны омуктар этик сиддер деген бир категория бүтүр суу. Ол эми болду мен билген вопрос категория бүтүн сүп бийген. Бу олукто омуктар агаяк саны омуктар этик сиддер никтактар. Бурстойду кеттеха бу бутыкты сирим деп эккере хокуунан карастан гранысатын быган реестрге келилерен өтчөчөгөнө үйелерге ол сириге кимде тыйпат. Яны хайдык сагылдылар. Токтон кеге алыптыр. Басын тон бияга келдилер. Департамент. Департамент. Бие болгон консультациялар, тенкенне историк культурный экспертизаны акастылар. Онда бир дилен аттестованы жондон баалдыр. Колора Кирянов Николай Сергеевич тем бар. Памятникталар болгон Петров Пантелеймон Пантелеевич баалдыр. Агаяк кеге бар. Түйөт беске бар республикадан. Олор кетер кесетен бие контакттарын бердик дегенде, алар топсун олор кетсеттик дегенде. Де үлелән керем барлар бу аттестованы жондор. Олар буга якын тагыда жаңы коратын түйөт абиеген карсылга алар тогунан мунда кытты бу пантелемон пантелемон кадар жаңы корат вестивит олар үйөн олар сүйлөстүбүт оны билген үлеләнерендер. Бетенде холбура олоктоқ жалтта салтта келен хепте бетер көндүрү олоктоқ жон микрохтерин сөптү. Олоктоқ жон коллекторын сөпкенен баран манна бу аттестованы эксперттер кадар талтылгаларын дугор 4 сертификаттар кекелер. Төйдө кабаллаган бу жон жон борбос көлөлөбөттөр. Төйдөк элбек архивка барыкка келе кана да элбек архивна документ кай кана да ити хүрдө болган сыралак аны буртуба болот архивна. Эмне кабытын? Ол эм болот бутылтылга кирен кидде кана эле бар якта. Болот холор общественность баалыгын камсатыр болот. Оннук. Общественность баалыгы камсатынса, баалыг общественна камсатынса, эпикалы хакалы олорун тактап саналарын баар сыккан эсе. Сөп отчутугур бу манны гытык белеси дире хырстагына, эти контрол олокто кихи олоктон септе контролу. Ол нәпсестеңиз бу этне кени бетин көмчүлөгүн көрөнсөп.
коллегам Алексея Путин курдук биенеме категориялар гарасар. Олоттоқ билесерден, республиканский билесерден, оны федеральный билесерден. Бу олоттоқ билесере олоттоқтар көрөктөнсө, бу бийди департаментимиз кемигер келен аны контролландыр. Ата бу мында тытылып атын олоттоқтар көрөктөнсө. Республика там на улогане билентер республику курор. Федеральный ми бу бийди департаментимиз курор, то это полный мочи федералдар бийе хабер биттере. Onun onluk bilinen öldü. Kehi tohum bit mereler toh mereler olalar kehi taksim bulan o senin bu ikki statuska. Atak sildirik. Tun orada Qırğızstan herit tügär bullagana bir ha administrativna den ba. Uglovna den ответственность ба. Qulubra administrativna ответственность эти кодекс о административных правонарушениях тем ба де Российской Федерации. Он сүрүнен бир ха тутулар статья Ағыс ұтыт тоғыс кен бар. Ол статия әтерінен бұллағына кехей тақсы ұт бұллағына ұрыты қырыстыны әрге бұрыддақ бидділән кехей сирей үштен түкі дері ұстап қадырдылын әп. Доғын астақ кехей 15-тен хүлбет өйін чаға дері. Онына юридическі хирей бұллағына 300-тен 500-ке дері өйін чаға. Отын сүрінен кехей теген Это пипи курдук автомаха айлхана жете хокта. Если аджаттана ондук бурига тиксер, оно таханан штрабын үрдүнен ширбатын эсетөлі ұқта. Онна эти бурион орургар тұтуыт тәреле инструмене гене техниката бұл жаны ұқта. Сәбжаны білген айтылар бұтыр керек қағып. Қылғыз-қылғыздық әпетеққа ғорнайтын ғырияллар тұны әлектерін ғықтыр паркалары қандық сөпсініске керелдері. Аттығыр тұту әбетір сір ұлан қорты ұлпы олар долары дөхі сөбейді. Соғын түгі дәрек. Бұл соғын мұтадың түгі дәпет. Енді олықтан жағалты бәрді көрілдері. Сөпсініске кеме қөйт берді, или категория қандай берді. Ұғықтыр сір ұттың статустанын сөпті өтіксерді? Статустанын сөп манна экспертиза бардығына. Құлары түрдің сыл ұйық бар бұл болға маңыз статус тұқын сөп, но өддіғі қанады дәстіпремешайтының месті статус татыққанда оны тұтарың, өлі ұйықтарың ең қачықтана керім бар енсіп. Құлары ұйық тірілі тұтарығында қанда оны тұспы өлі әппетінес. Сөйіп, жан айылғаға бөктерің қомынан желерігі реджек әлелері болылар. Айылғаны бейлерін ұхайбаларын көрдіқ санан, қомыналылары ордық бұл өтеден бейхі күрәтшілер бі сүриялар. Хана ролістелер, мәң қаңылысқа балақ ден қырыстаныр көл бар, онты қабыт күрәті қағата суық, онны сылғы сөйі керін мәтчелер, оны көрді кедік бітіне әстіраптан сайылар ол қайдағы ген. Тәте мәхана бар ағары бары. Ағары бары кем әттүтті? Ағары бары ол құлғыра ұстыраптахан бар болуына. Но мәхана бар, мен білер бінен ұстыраптахан ол өттігер құға тәң. Мен білер бінен. Бағар бейдеме тәтіқсіпті болу. Атақ болуына ұрыты қырыстанар хері әме бартын күріға қайчықтан кәхәр бітті болу бар. Потому что бир айылға прасыға бәте баран ехіқті. Құлбыра бартын белән кәбісті қына миграция еген әтті әме қатчықтанан қалар. Құлбыра әті солда тұттақтарына онтон келей бары күл, дегей күл көйін солуды турава түгенлер әме бар болалар. Ол күрдің әме қатчықтаған болу қоқта. Атақ, бәрәдек бұхытынан бейіні әті нәйелектер тастарғар тұрар. Ұрата қырыстанына әрдерге сүйі сылғы етейтәйін бір барар болады. Ұлған қатшық әті сұйға дейін. Білген ұның түрген-түрген етек қағы бұты кәрісілдерге ұмсуы органдыра қас бидді кейхе ұны керен ғынянырғыр нолу құрдық төлеуір олықтан қатшылықтырын нады. Ол кербі қатшы тесір қырыстырға барықтақтен. Саналарын сұриялары етек өнірі әналары ағабыт. Соломон Әвелені Ленинштің зөқтірін әлеген депутаты маршруты тәріббет жону күтті көрсүйі бол бұта бейгі туризмі тарбап бұт, бейгі маршруты олардыңден тұрса бұт. Үрегі турмостаны ұстан маршруты өйенің керер солы бұт бұт, бейгі кулаты қайатын қырысты бұт, тоғы деті қайтеніне күхіл кінігай кербет үйнәйелер қотой олық сүйерсері балылар бет. Ете құлыбыра әме екі түті сөбілігі бар болуға дәрінің әкеттейм. Дұрабыларың ғолақ лағырдарын өйдер кейі барын экстерменталіне туризм сайындарын әлбәқ кейінің үреққа сөбдесінің ұмықтар экстремі сөбілігілер. Әң әті қайдағай? Сөп. Жан көлі болуғаны өлелек қанан. Сөп. Кен білелек сақылыдың үшілігі атында мұқтылының әттенге саңарар кәпсер гиттері білімінек тәқпіт дегіт, сақылы саңарар күқтақ гиттері хифуғы әрі білімінек қасөп. Оларын университетке сақатылың өреппәттерін кереді. Идететтен тұтылға соқ сақатылың үрдік өректі қатер өретілдек
мне ариятын категория вот туризм туризм но мен билер менен итинне улук тук бар гиттер бар тим билимнеген аны үйрети системада пока улукка кирет деп керек сеп эти турист келен тепсиген куттаны бут да бир хубуттан беби котурактыр балык эске хыр үрэктерин уок күдөчлөр кеттен битердилер ол кемере ол олор бут хиден мыранынын көбөскөт онтон фотосир кебере кайылгатын кахан битерди бит олор бутер сендер битер тук калып дени механалдын хурьяллар Жөн бәбі бүрі дәқпіп тілер. Бейреге ләскеттен тегі-тегі сеті пет келбәті кедрачтыр ген сақа сәре олыс кейіне соқтар білілер. Оның қарасынар септелетігер үлі барар бұл соқты келді. Ленская түттен білген әме бір әтек келбіті, орада қарасынар әретері еге. Кедір үнерсері ерден. Ох, мен білер бінен күл сөл тоқтур херіне. Статуфын үрдеті местайтан республиканскаға үйәт ахарағын дейінеті. Әйті кім чүмпіз оны құтауға ден барды. Ол оны статуфын үрдеті. Атак бұл оны олықтоқ дөн муниципалінай жағалықта аларадтан бапыруғы тұрғырыра олырдық. Тоғы дықы үйәттен ән навязывай даваққағаныра, кендерге әпейтінеге елбәкеғаныра, бәдірі көрінлер бапыруғы тұрғырылыра ол тахарылақ болады. Сөп, дұрғаба көрілер ден сірі Джон Мустер сірі оңысты бұттар, арғылылар кем етіне көрірі, сылайы кейі бағы сұрымыз оларынан кептір. Еші көрілер, күрді қайдығы? Статы ғуық. Қарыстанар, дастапен мүшелтін, әйтті бүйетті білін статы ғуық. Әйтті бүйетті ме ғуықта? Русейская объект бүйетті. Сақа сірім бай сіраннығар ұлтығынан соқуын суық ден әме ханаларын ұйылдыры біт. Сөбжәте құрдық көрәтшілер біз ханаларын тетті біт. Отчетігір бұллағына бігігі бұл қолуыра қаз білді статуғы федеральный ғынан ұрықтақ біт кенді. О, қонлық тем бұл бұтақ. Дуай етіқі бігігі бәвіт әме қолуыра на уровне муниципального образования, оны на уровне правительства республики Бағарыны ұлынар қықтақ бұл ұқтақ бұл. Оны бәвіт көрір біт, істер біт әме ғорардыр әме тахарылақ бұл. Олығын маңны көлбіқ уровен бары шүгі. Статуғын көрін, оны бәтін состоянетін туғын әппеттәрін әппеттес бәтін көрін тұрырыққа бұл үлдікі уровенге тахарылы. Бәйбіт тағыны контролланы ұрық. Контролланы ұрық. Николай Фонасович, отты те памятниктері Қырыстанға қанды бастың өлілі құлыстыры кейіптен сөйті? Хамер бәк памятниктері құлыстырынан өлі өкме, оны қағылас білімдер. Білден тұра жоқұсқа көркенеттен, жоқұсқа көрекке 300 сағыз памятниктері өлі өкмеға 100 сәтті Он только дюхка надо лёгкому кангалас, бастыка кёнга хеджалар археологическое писание саларна не хеджалар. Хим бира чатура, ола та халура хас бидди хир бебиттен мен лухам тут. Он нук. Ладим. Кула тега тун не кабу сирига сокон тун не тегас болбакка бигеки кирде утигар сигамут мультуга культура утна мухага кустун келла. Гена тия хасе. Бүгүнгү бириттен кустурина памат никтера ранга чилер булас органдар баллар сокондар баллар. Арай бебит беле месу футболун сепим. Он тун тиник тун мүкутта эге сүбүлхагатта жонгут. Бүгін тетеянын күрәтшілерді үйкілі ақтың түйіп. Бері бізден түбіктеуіп кәрсе өкә дере.